Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Арқаға қар түсті, түнде жауған ақ ұлпа тобықтан келеді. Нұрсұлтан қаласында таңертеңнен бері көліктер баяу қозғалып, дөңгелек ауыстыру орындарында ұзын сонар кезек пайда болған. Кешке дейін қалада 19 жол көлік оқиғасы тіркелген. Бір адам дене жарақатын алып, дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Мамандар апаттың басым бөлігі көліктердің қысқа сай болмауы деп түсіндірді. Көбі қысқа дөңгелегін салмаған, кей орталықтар сұраныс артқан соң қызмет ақысын көтеріп те үлгеріпті. Елдің бәрі жаңа интернетте қаржы жауады дегеннен уже кешеден бастап машинаны ауыстырып жатырмыз. Өткен апталарда 3 машина келер еді күніне, қазір енді 10-15 машина. Құс атаулының дені жылы жаққа әлде қашан ұшып кеткенімен көл жағалап қалып қойғандар да бар екен. Елорданың іргесіндегі кіші Талдыкөлден 3 аққу жүріп. Бір қызығы, бұл жағдай былтырда қайталанған. Қазір айдыны жыл сайын тарылып бара жатқан көлдің бел ортасына мұз қатқан. Кей адамдар киелі құстың бірінің қанаты жарақаттанған болуы мүмкін дейді. Ал жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының мамандары аққуларды тағы 2 апта бақылап, егер кетпейтін болса, қолға алып бағамыз деп отыр. Олар енді қазір уақыты бар олардың шуына. Одан кейін қалып атса, кәдімгі 90 айына қартай ол кезде ұша алмай қалған құстар болса, онда жаңағы уақыт жастау орындарға апарып ұстауға болады көктем күн жылынғанша. Ал Бурабай Нацпаркке сол жерде не бар? Зоопарк сияқты. Арнайы құстар ұстайтын жерлер бар, сол жерге апарып қоямыз. Елордада бүгін қоғамдық көлік қатынаған жоқ. Карантин талаптарына сәйкес автобустарға бір күн кешенді зарарсыздандыру жүргізіледі. Жолаушы тасымалына жауапты мекемелер қазір өздеріне қарасты көлік жуу бекеттеріне санитар мамандарды шақырып, осы жұмыстарды атқарып жатыр. Жалпы қалада ұзын саны 700-ден астам автобустың іші сырты тұтастай тазаланады. Әріптесім Бақыт Топтаева автобус паркіне барып, атқарылып жатқан жұмыстарды көріп қайтты. Әділхан Байтимеев 35 жылдық еңбек өтілі бар жоғары санаттағы жүргізуші. Еліміздің бас шаһарындағы қоғамдық көлікті басқарғанына да 6 жылдан асты. Күнделікті автобус желісіне шығар алдында көлігін мұқият техникалық тексерістен өткізіп, өзі де тиісті медициналық сынақтан өтеді. Індет тараған тұста талап тіптен күшейген. Бірақ карантин кезінде бар жұмысқа шүкіршілікке келеді. Енді жағы карантиннің кезінде біраз адамдар қиналып қалған жағдайлар болды. Енді біздер енді жағы заказда жүрдік. Жағы организацияларда сол заказда жүрген біз ол уақытта. Демек, қорықпайсыз ба? Ауру жұқтырып алмауы деп? Енді ол бір Алланың қолында ғой, ауру жұқтырып ол жағы біздер енді масымызды тағып жүрміз. Қолымызға перчатка, дезинфекция жасалынып жатыр, антисептигіміз бар, қолдың бәрін жуып шайып тазалап отырамыз. Тазалық демекші, пандемияға байланысты қоғамдық көліктегі қауіпсіздік қазір басты назарға алынып отыр. Таңғы 6-дан түнгі 11-ге дейін жұмыс істейтін автобус жүргізушілері көлігін тұраққа қалдырмас бұрын оны мұқият дезинфекциядан өтуін қадағалайды. Акцент при проведении дезинфекции. Дезинфекция жүргізілген кезде автобустың іші тұтас залалсыздандырылады. Сондай-ақ көлікті жуғаннан кейін тағы бір тазартылады. Әдетте мұнда дезинфекциялау кезінде хлор ерітіндісі қолданылады. Естеріңізге салсақ, шаһардың бас санитар дәрігерінің қаулысымен әр жексенбі сайын қоғамдық көлік қатынасына тыйым салынған. Есесіне бұл күні залалсыздандыру жұмыстары қызу жүргізіледі. Бақыт Топтаева, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Солтүстік Корея мемлекеттік телеарнасы ел тұрғындарын Қытай жағынан келе жатқан сары шаң туралы ескертті. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, құрамында ауыр металл бөлшектері бар құмды дауыл вирусты да таратып келеді. Үкімет ең алдымен иммунитетті әлсіреген және егде жастағы адамдарға дерт жұқтыру қаупі төніп тұрғанын ескертті. Тұрғындарға үйден шықпауға, ал кәсіпорындарға ашық даладағы жұмысын барынша шектеуге нұсқау берді. Солтүстік Корея үкіметі бұған дейін өз ел аумағында коронавирус тарамағанын талай рет мәлімдеген болатын. Түркияда коронавирустың тез таралуына байланысты жерлеу және жаназа шығару рәсімдеріне өзгеріс енгізілді. Енді бірқатар провинцияларда көз жұмған кісінің аты жөні ғана жарияланады, ал жаназа шығару орны мен уақытын айтуға тыйым салынды. Сондай-ақ мұндай жиындарға тек ет жақындар ғана қатысалады. Эпидемиологиялық жағдай ушыққан соң билік осындай қадамға баруға мәжбүр. Түркиядағы тілшіміз Меруерт Қанағатты тыңдайық. Түркияда коронавирус қайта өрши түсті.
елдің ішкі аймақтарында. Қауіпті індетке шалдыққандар көбейіп, бірқатар провинцияда ауру жұқтырғандар саны 20%-ке артты. Елде пандемияның бірінші толқынының екі рет шарықтау шегі тіркелген болатын. Билік бұл жолғы өсім деңгейі алдыңғылармен салыстырғанда күрделі дейді. Анадолуда есе ілк зерве... Анадолуда коронавирустың екінші шарықтау кезеңі. Вирустың алғашқы шарықтау кезеңін 14-ші сәуірде, ал екіншісін 42 айында өткіздік. Аймақтарда сақтық шаралар күшейтіліп, қажетті нәтиже алынды. Дегенмен қазір жағдай бұрынғымен салыстырғанда күрделі. Елдің бас дәрігерінің айтуынша коменданттық сағат енгізілмейді. Дегенмен қоғамдық жерлерде сақтық шаралар күшейеді. Мәселен, бірқатар провинцияларда қоғамдық көліктерге міну үшін жолаушылар COVID-19 бақылау бойынша веб қосымшасынан алынған арнайы кодты көрсетулері тиіс. Бұл арқылы адамның бойында қауіпті вирустың бар жоғы анықталады. Сондай-ақ көліктің кез келген түрінде түрегеп тұрған жолаушыға айыппұл салынады. Бұған дейін мұндай шара тек жүргізушіге ғана қолданылған. Алайда нәтиже көңіл көншітпеді. Бұл шешімді бірі қолдаса, қарсы шығып жатқандар да бар. Бәнже мантықлы, чүнкі вирус шуанда жетті шекілді, бүтін дүнияйы сармыш. Өте орынды қабылданған шешім. Әйтпесе барлық жұртқа тәртіпте орында талмайсың. Азамат ретінде ескерту жасасаң, сол жерде дау басталады. Қалааралық тасымалдау кейін шаһар ішіндегі қоғамдық көліктерге ХЭС кодымен жүрудің міндеттелуі коронавирустың одан әрі жайылуына тосқауыл болатын шығар. Хич идейлис. Неден дерсен, 600-700 лира. Таң сәрісінен кешке дейін жұмыс істейміз. Пандемияға дейін күніне 700-800 лира табыс тапсақ, қазір 150-200 лира ғана табамыз. Оның өзі жанармайға кетеді. Міне 10 минутта тек 10 кісі ғана келді. Сақтық талаптарына байланысты жеп отырған нанымыздан айырылып қалуымыз мүмкін. Бірнеше аптадан бері елде қауіпті індетке шалдыққандар мен көз жұмғандар саны артып келеді. Соңғы тәулікте COVID-ті 2091 кісі жұқтырды. 69 адам көз жұмып, 1500-нан астамы құлан таза айықты. Бұл ресми статистика. Дегенмен, күнделікті жарияланатын коронавирус кестесіне қатысты. Бірнеше апта бұрын басталған дау басылар емес. Меруерт Қанағат Көкәлпиямен, Түркиядан. АҚШ президенті Дональд Трамп Американың ақпарат құралдары Джо Байденнің жемқорлыққа қатысы болу мүмкін істерін әдейі жарияламай отыр дейді. Ақ үй басшысының айтуынша олар сайлау науқаны кезінде коронавирусқа көп назар аударады. Сондай-ақ АҚШ-та індет құрбандарының саны асырып көрсетілген болуы мүмкін. Өйткені коронавирусқа байланысты өлім көп болса, дәрігерлерге көбірек ақша төленеді дейді Дональд Трамп. Осы кезге дейін 50 миллионнан аса адам мерзімінен ерте дауыс берген. Ел жаңалықтары. Жыл басынан бері Павлодар облысында 3000-нан аса тұрмыстық құқық бұзушылық тіркелген. 52 дерек бойынша қылмыстық іс қозғалған. Қазір аймақта отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын алуға бағытталған жаңа жоба жүзеге асып жатыр. Мақсат: ұрыс-керіске байланысты қатаң шара қолданбай, істі бейбіт жолмен шешуге мүмкіндік жасау дейді мамандар. Тілшіміз Қарлығаш Қасиетованы тыңдайық. Бұл отбасында ойран салып, шаңырағының берекесін ұшырып жүрген батырлар. Жақындарынан полицияға ай сайын шағым түседі. Ауыр қылмыс жасамайды, сондықтан 5 ары кетсе 15 тәулікке қамалады. Бірақ одан сабақ алып жатқандар некен саяқ. Достала мне уже вот это здесь, вот я прописался. Она может тоже здесь у меня находиться каждый месяц, каждую неделю. Вы ее ударите, проблема решается? Если я ее ударю, я убью. Психологтар дау жанжалдың себебін іздейді. Тренинг барысында әр қатысушының пікіріне құлақ асып, мәселені жұдырықпен шешуге болмайтынын түсіндіреді. Ер адамдардың кейбірі осындай күйге әйелдерінің кесірінен түскенін айтады. В итоге это приводит к алкоголизации. Ер адамның ішкілікке салынуы екі жақты түсініспеушіліктен де туындайды. Алдымен жүйке жүйесі сыр береді. Ол күш көрсету, қол жұмсау сияқты қатыгездіктерге апарады. Бұл жерде балалар зардап шегеді. Бұл бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Оны қайткен күнде де шешуіміз керек. Марина Стрелковская дағдарыс орталығын басқарады. Тұрмыс тауқыметін тартқан талай нәзік жанға қолдау көрсетті. Бұл мекеменің сенім телефоны тәулік бойы жұмыс істейді. Осында тұрып жатқан Кристина Герасимова Бакуден келген. Балалар үйінде тәрбиеленген павлодардың тумасы ата-енесінің қорлығына төзе алмапты. Все нормально, вот не знаю, им все не так.
Басында бәрі жақсы болды, кейін балларыма күн көрсетпеді, аулаға шығуға тыйым салды. Үнемі кемсітіп ұрса беретін. Мен туған жерме кетуге бел будым. Үшінші балама аяғым ауыр еді. Соған қарамастан екі баламды жетектеп ақпан айында жолға шықтым. 10 күн дегенде әзер жеттім. Бұл жерде бізді жақсы қарсы алды. Өте ризамын. Кристина үшінші перзентін дүниеге келді. Екі баласы балабақшаға барып жүр. Бұл орталықта қазір 20-ға жуық әйел балалармен тұрып жатыр. Жалпы тұрғындар арасындағы ұрыс керіс қауіпті вирус деген кезде көп тіркелген. Цель наша не заключается в том, чтобы... Біздің мақсатымыз хаттама толтырып, бәрін бірдей түрмеге жабу емес, тұрмыстық қылмыстың алдын алып, отбасын сақтап қалу. Осы бағытта қоғамдық бірлестік өкілдерімен, психолог мамандармен көп жұмыстар атқарылып жатыр. Облыста тұрмыстық зорлық-зомбылықты жоюдың кешенді жобасы жүзеге асып жатыр. Бүгінгі таңда 200-ге тарта отбасына әлеуметтік және психологиялық тұрғыдан көмек көрсетілді. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодардан. Ақтауда отбасы институтын қолдау орталығы ашылды. Қала билігінің көздегені көп балалы жұмыссыз аналардың кәсіп бастап өз бетімен табыс табуына жол ашу. Орталық жұмысын бастаған алғашқы күннен ақ 10-ға тарта ел көмек сұрап хабарласыпты. Қазір олар тігін шеберханасы, массаж, шаштара және косметикалық қызмет көрсету кабинеттерін ашып, тұрақты жұмыс істеуге көшкен. Еңбекқор аналардың қазіргі қарекетін тілшіміз Талғат Исламұлы баяндасын. Мұхаббат Римова отбасын қолдау орталығында тігіншілік кәсіп ашқан әйелдің бірі. Ол ойы өрнекпен көмкерілген қыз көйлек кәжекейден бөлек құрақ күрпелерде шебер пішет. Айтуынша жастайынан әжесі қолөнерге баулыпты. Өз қолымен тіккен бұйымдарды қазір әлеуметтік желілер арқылы саудалап ақша тауып жүр. Жолдасының тұрақты табыс көзі жоқ. 4 балалы жанұя соңғы 7 жылдан бері қала сыртындағы әлеуметтік нысанды паналап отыр. Осы қыз жасауына құрақ көрпеге отырғаныма 8 жылдай болды. Қазіргі таңда енді осы уақытқа дейін үйде заказ қабылдап келдім. Енді қазір мына үш жерге мені шақырып, кабинет арнап, помещение беріп жатыр. Көптен көп алғысым бар. Сол енді ары қарай енді заказым көбейіп жатырса, қасыма көмекші де алуым керек. Тек бір жасқа дейінгі балаларға емес, үлкен оқушы балдарға да жасауға болады массажда. 37 жастағы Айнұр Айтқали қызы 6 бала тәрбиелеп отыр. Әр перзент аяғына тұрғанша өз жағдайында массаж жасап келген. Кейін арнайы курс аяқтап біліктілігін шыңдапты. Жұмыс сұрап келген келіншекке орталық мамандары бірден кең кабинет ұсынған. Қазір мұнда алдын ала жазылу арқылы балаларды қабылдайды. Оқалап, сылап, сәби ағзасын ширатып қана қоймай, түрлі жаттығулар жасату арқылы тезірек жүріп кетуіне көмектесіп жүр. Олар гипоксия, гипертонус, гипотонус, кривошея, дисплазия, сондай ауруларды емдеймін. Динамическая гимнастика ол балалардың көңілін көтеріп, жауырындары жабысып қалған балалар көп келеді маған, сол жауырын жабысқан балалардың жауырындарын ашады. 29-шы шағын ауданда ашылған әлеуметтік кешенді халыққа қызмет көрсету орталығымен теңестіруге болады. Өйткені мұнда отырған жұмыспен қамту білім бөлімі және қаржы институттарының қызметкерлері тұрғындарды қабылдайды. Жауапты мамандар келер жылдан бастап жұмыссыз азаматтарға әлеуметтік кәсіпкерлік бойынша кеңес беріле бастайтынын айтып отыр. Со следующего года, я думаю, начнут работу и социальное предпринимательство. Әлеуметтік кәсіпкерлік дегеніміз бұл ретте әлеуметтік осал топтардың кәсіпкерлікпен айналысып, не болмаса тұрақты жұмысқа орналасуына мүмкіндік беру жолдары қарастырылған. Орталықта қазір жүрген көп балалы аналардың барлығы бірдей бизнес дәрістерді оқыған. Енді олар өз бетімен табыс тауып қана қоймай, өзгелерде еңбекке баулай алады. Қорыта айтсақ, жұмыссыз ретінде тіркелген қыз келіншектердің еңбекке араласуына осылайша мүмкіндік жасалуда. Ертеңгі күні олар тәжірибе жинап, кәсібін өрлеткен соң өзгелерге шеберлік сағатын өткізіп, өз білгенімен бөлісе алады деген сөз. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, келер сағаттарда қайта жүздескенше.